Ё-моё, жалпы деген іш пысып кетті ғой мынау Ниссанды алдында ғана алған едім. Е, жақсы жүреді жалпы ше, маған деген Ниссан ұнайды жалпы. Е, қараңдар, дрифт деген аямайды ғой бұл деген Ниссан деген. Ниссандар аты мықты болады деген. Ё-моё, қарашы, қалай дрифт. Е, моторы да жақсы, е, дрифттай береді өзі. Уху. Ё-моё, жалпы деген іш пысып кетті. Үй, мыналар машиналар қайтеді құрсын. Қорықпайды ғой, ё-моё. Мына жақта таксисттер де жүр. Е, мына жердің быт-шытын жарып тастады қой. Тағы да штраф қылып жібер. Мына жерде не болып жатыр? О, біреу звондап отыр ғой. Тин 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 тин. О, алло, бұл кім екен? Алло, бұл Джонни ма? Иә, иә, бұл Джонни. Мен сенің Кассой деген досыңды білемін. Иә, иә, айта беріңіз. Ема, Кассой ма? Мен сол Кассойды емдей аламын. Шынымен ба? Е, рахмет сізге. Е, қазір күте тұрыңыз, мына машинаны мына жерге қоя салайын. Айта беріңіз, айта беріңіз, иә. Иә, мен сенің Кассой деген досыңды емдей аламын. Шын ба? Көп-көп рахмет сізге. Білмеймін, бірақ емделе ма, емделе алмай ма? Бірақ 1 миллион қарызсың. Жарайды, жарайды, төлеймін, досым үшін бәріне барамын. Кассойды білмеймін, тіріле ма, тірілмей ма? Тірілсе, ақшасын бересің, тірілмесе, ақшасын бермейсің. Жарайды, жарайды. Е, тірілсе, жақсы болар еді. Бүгін кешке күт. Қазір деген емдеп жатырмын. Қазір сен деген келмей ақ қой. Өйткені мен емдеп жатырмын, короче. Иә, иә, кешке бір жерге тастап кетемін, сен өзің алып үйіне апарып тастайсың. Ё-моё, кішкене дәрісін әперіп бер, солай солай, короче, не ол. Иә, иә, қазірше жүре бер жұмысын жасап. Жарайды, жарайды, сізге Алла разы болсын, өте көп көп рахмет. Кассойды емдеп беретін болсаңыз, ё-моё, жақсы болды ғой. Бопты. Ё-моё, жақсы болды, Кассой тіріледі. Е, сонда ол қалай неғылған екен? Бүгін Кассойдан сұрап көру керек болды. Ё-моё, кеттім мен онда, үйіме барып кішкене ұйықтап алайын, кейін кешке қарай барармын. Кешке қарай бір жерге тастап кетемін, соны алып кет деді ғой. Ё-моё, оның да шаруалары бар шығар, өзін алып кетейін. Ё-моё, жақында Кассойды да қуантамын. Кассой деген негізінде не, бэха машина жақсы көретін еді. Е, бэха алып бермесем Кассойға, ема, күшті барады затты деген. Қой, мен енді үйге қарай барайын. Ё-моё, ё-моё, мына жерден бұрында соғыс жаман болып еді. Ал енді үйге барайын енді. Ё-моё, үйге де жетіп қалдық қой әйтеуір. Енді мынау да бір дрифтап, дрифтап жүр. Ё-моё, дрифттаған бірақ ұнайды өзіме. Ё-моё, құлыптап қояйық енді, құлыптанып тұр. Ал енді үйге кірейік, үйде есігін ашып, ё-моё, үйге кірейік. Ал, ё-моё, кеш те болып қалды. Ұйқыдан қандай ұйықтап ғой. Міне, қазір алып кетуім керек қазір Кассойды. Е, Кассой жақсы болды ғой мен деген. Әйтпесе Кассой жоқ болғанда, мен деген, маған кім көмектесетін еді? Мен деген жалғыз досым ол. Опана, ё-моё, жақсы болды. Ана докторға да рахмет, қазір тастап кетемін деді ғой. О, доктордың өзі звондап отырады. Алло, доктор мырза. Алло, Джонни. Иә, айта беріңіз, доктор мырза. Мен сенің Кассой досыңды завод жаққа тастап кеттім, сен сол жерден алып кет, менде шаруаларым болып жатыр. Болды, болды, қазір алып кетемін. Кассой, е, Кассой күтіп тұр ма? Иә, иә, Кассой тұр. Е, дәрісін бәрін алып бересіңдер ма? Болды, болды, қазір жазып жіберемін қандай қандай дәрі. Ой, ой, ё, жақсы болды. О, жіберді ғой жазып, жақсы болды енді деген. Барып, барып, енді Кассойды алып қайтамыз. Юху, жақсы болды, ема, жақсы болды ғой. Көп көп рахмет ше ана кісіге, әйтпесе деген мен деген жалғыз қалатын едім, мен деген досым жоқ. Ё, мынау мына машинеге, мына машине, айта алмаймын енді. Ту, мына машине де бір. Кассойды тез тез алып қайту керек барып. Алып қалсақ. Так, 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 так. Ё-моё, бір қай жерде еді? Ей, мынаған не болыпты? А, әне, әне тұр. Так, біз оған мына жерден бұрылып барамыз. Осылай қарай бара берейік. Осылай бұрылып. Так. Осылай завод қайда еді өзі? Ё-моё, ұмытып та қалыппыз ғой. Осылай тіке жүреді екенбіз. Осы жақ те. Е, осы жақ екен, ё-моё. Осы жаққа қарай аяқ енді. Так, ё-моё. Так, так, так. Ё-моё, ойлайық. Жаман деген. Қазір енді мына тіке салмай бармай ақ қояйыншы, мына жаққа барып тұрайын. Әйтпесе ана жерде бұрылып тайып. Ё-моё. Так. Так, осы завод жақтарда деді ғой. Е, оны да дрифт. Мынау да бір бұрылып. Ё-моё, кеттік ау енді. Жоқ, Қарсайды осы жерде. Осы жерлерде достарың қостарында Тұрады деді. Қай жерде, ё? А, әне тұр ғой, ё-моё. О, ё-моё, Қарсай. Сен отыр. Ё, Қарсай, ё-ма, қалайсың, жақсысың ба, ё? Ё, сен деген қалай тірлің, ё? Сенің амандығың керек қой, ё, досым, қалайсың, жақсы ма бәрі? Сен деген машинені енді саған басқа машина алып беремін, ё. Досым, айтшы, ё-моё, не болды саған? Так, осы жерде тоқтат. Жарайды, жарайды. Так, осы жерге тоқтайық. Так. Е, айта бер, не болды саған, ё-моё? Айтайын ба? Е, айтшы, айтшы, ё-моё, досым. Короче, маған бір адам тормозын істемейтіндей қылып тастаған. Сосын мен деген сенің үйіңе қарай айдап келе жаттым. Сосын мен деген тормозы істелмей қалып бір уақытта. Тормозын бастым, істелмеді. Сосын бір неге жабыстым, секіріп қалдым, сосын талып қалдым. Сосын бір доктор келді да, мен ояндым. Кейін доктор мені алып кетіпті үйіне. Ей, сен кімсің дедім. Сосын деген айтты, мен саған көмектесемін, мен сені Джонниді танимын, мен сендерді танимын, мен сендердің достарың боламын деді. Сосын маған көмектесіп, сосын осы жерге қалдырып кетті, ана осы жақтарда өз шаруасымен кетті тағы да адамдарды емдеу. Ё-моё, оған енді 1 миллион беремін ғой мен, білесің ба? Иә, иә, 1 миллион беремін. Ей, досым, сен аман болсаң болды ғой, ё-моё, бәрі жақсы болып жүр. Мен сен үйіңе апарып тастайын, ё-моё. Сен үйін сатып алыпсың ғой айтпақшы, иә? Иә, иә, үй сатып алдым ғой. Ё-моё, кеттік онда. Е, Джонни, сен деген Ниссан алғансың ғой? Иә, иә, алдында деген Ниссан алдым. Ё, сенде деген бойың деген өсіп кетіпті ғой, ё-моё. Бойың деген жақсы болыпты, ё-моё, менікі болса, е, сен де деген качок болып кетіпсің ғой. Маған деген көп жүруге, сосын көп жүруге болмайды дейді, ё-моё. Так, ё-моё, сен деген алыс қой үйің. Көп жүруге сосын айтты ғой сосын. Джонни апарып тастайды. Ё-моё. Қазір, қазір осы жаққа. Ё-моё. Ей, не болды? А чё? Неге? Давай, давай. Ё-моё, осында қалдырып кетейін ба? Иә, иә. Қазір так не шақыра саламын ғой. Бопты, давай, давай. Ё-моё, жақсы болды ғой. Енді деген күнде досыммен жүремін. Ё-моё, қазір өз таксимен барамын деді ғой, ё. Так, үйіне қазір таксимен барамын, кішкене ауа жұтып деді. Менде деген шаруаларым бар еді, ё. Сол үйге барып демалайын, бүгін деген көп шаруа болды. Ема, бүгін деген бүгін деген менің Қуанышты күн болды. Енді деген жақында деген жақында BMW алып бересің. Бэх алып беремін жақында. Төбе, ё-моё. Ал енді үйге қарай барайын енді, ё-моё. Мынау кім тағы? Ема. Так, алып кете салайын, ё-моё. Кеттік, жүр, ё-моё. Алып кете салайын. Ё, кішкене таксовать етіп, осы ақша жинап, кішкене алып барайын қазірден бастап. Ё-моё, ал енді мынаны апарып тастайық. Ё-моё, мынау деген маған 666 деген ақша береді. Ё, рахмет көп көп. Ё-моё, енді деген үйге қарай барайық. Жалпы деген бүгін деген жаман шаршап тұрмын. Ё, үйге барып кішкене тынығып. Ё, кеттік енді үйге. Бүгін деген күшті күн болды мен үшін. Маска деген киіп алу керек еді, ё. Привет, достар! Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ерош KZ. Бүгін осымен біздің, достар, Джонидің оқиғасы бітті. Сіздер көп-көп жазып жатырсыздар, Джонидің оқиғасын түсір, түсір деп. Короче, осы мынау Джони, короче, осыны түсірдім. Менің түрім осындай, достар, иә. Сіздер осы арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Короче, иә, осымен Джонидің оқиғасы бітті. Косойды тірілтіп алдық. Сіздер Нұр Ченнелдің нелеріне ұқсайды, ұқсайды деп жатырсыздар. Кішкене болсын, достар, ұқсамайды кішкене. Мен деген тырысып басқаша қылып шығарып жатырмын, достар. Жақында, достар, мен де түсіретін боламын, достар. Бүгін өзім түсірдім, достарымның қолы тиген жоқ, достар. Короче, алдындарда, достар, достарыммен түсіріп жүрмін ғой сол. Короче, мен деген шашым дерзкий болып тұр ма, достар? Ё-моё, достар, сіздер осы арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Осымен біздің видеомыз бітті, достар. Ал кездескенше, сау сау, достар.